Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бауырлар. Алла тағала қасиетті Рамазан айын баршамызға құтты мүбәрәк етсін иншалла. Міне бұл қасиетті айдың соңғы күндеріне де келіп отырмыз. Алла тағала осы айдағы құлшылықтарымызды, ізгі ниеттерімізді Алла тағала өзі қабыл етсін. Біздер өткен аптада осы Қадір кешінде сіздермен сұрақ жауап, яғни викториналық сұрақ ойындарын өткізу жалпы жоспарда болатын. Бірақ сол күнгі мынау кесте тәртібінің өте тығыз болғанына байланысты бұл сұрақтар кейінге қалдырылды, бұл ойынның түрі. Иншалла бүгін сол ойынымызды сіздерге осы діни сұрақтар қою арқылы сіздермен иншалла Құдай қаласа осымен тәмамдаймыз, Алла бұйыртса иншалла. Және ең бірінші бұл неге викториналық сұрақтарға өтпес бұрын, құрметті бауырлар, енді әлбетте бұл жерде жеңіл сұрақтар бар, және орташа сұрақтар бар, ауыр сұрақтар бар. Енді жеңіл сұрақтарымыз шамамен 20 сұрақта жеңіл сұрағымыз, орташа сұрақтарымыз 10 сұрақ, және қиын сұрақтарымыз 5 сұрақ болып табылады. Яғни әр сұрақтарға қатысты, мысалы, егер шарттарына келетін болса, әр сұрақтарға, жеңіл сұрақтарға біз 20 секунд уақыт береміз. 20 секундтың ішінде сіздер осы біздегі арнайы осы YouTube каналына тіркеліп, және сол YouTube каналына өзіңіздің жазба қалдыру арқылы өзіңіз жауап бере аласыз. Және орташа сұраққа біз 25 секунд, қиын сұраққа 30 секунд береміз. Бұл әр сұрақтарға Құдай қаласа біздерге өзіміздің дайындаған арнайы кішігірім сый кәделеріміз де бар, Алла бұйыртса Құдай қаласа. Ең жеңіл сұрақтарға біздер дін мен дәстүр атты кітапты ұсынамыз. Иншалла оқырмандарға бұл әлбетте біздердің осы дін мен өзіміздің дәстүріміздің қаншалықты сабақтас екені, ата бабамыздың қанша ғасырдан бері жалпы дін ұстанып жүргені, сонымен қатар дін мен осы дәстүрді, өмірді сабақтастыра білгендігі жайында осы әдемі керемет бір кітабымыз бар, дін мен дәстүр деген. Осы кітапты жеңіл сұрақтарға жауап берген адамдарға иншалла ұсынамыз, Алла бұйыртса. Бұл әлбетте сіздер кез келген қаладан хабарласа аласыздар. Бұл жерде әр адам өзі жергілікті мекен жайына сәйкес иншалла осы сыйлықтар иншалла Құдай қаласа табыс етіледі. Екінші орташа деңгейдегі сұрақтарға Құдай қаласа, яғни бұл 10 сұрағымыз бар, сол орташа деңгейдегі. Бұған иман негіздері деген Смайыл Сейітбек ұстазымыздың керемет кітабы бар. Мынау именно нақты дін жолына түскен, жаңа иман негіздерін жаңа үйреніп жүрген бауырларымызға өте таптырмайтын, тілі жеңіл, өте бір ыңғайлы кітаптардың бірі. Қазір уақытта осы елімізде қаншама кітаптар шығып жатыр, бірақ дегенмен осы негізгі кітаптардың бірі болып саналады, осы иман негіздері кітабы. Сонымен қатар Құдай қаласа, мынау соңында 5 сұрағымыз бар, күрделі сұрақтар. Сол күрделі сұрақтарға Құдай қаласа осы Құран кәрім кітабын біз табыс етеміз. Құран кітабы бұл енді тек Құран ғана емес, сонымен қатар түсіндірмесі де бар. Қазақша өте керемет, өте жеңіл тілмен, жатық тілмен түсіндірілген. Иншалла сіздерге осы кітаптарымызды Алла бұйыртса табыс етеміз. Және сонымен қатар сіздерге бір өтініш, Құдай қаласа осы YouTube каналында отырған кезде сіздер жауап бергеннен кейін өздеріңіздің телефон номерлеріңізді қалдырсаңыздар, өйткені біздер иншалла осы сайыстан кейін, сұрақтардан кейін сіздерге хабарласып, иншалла сіздердің мекен жайларыңызды анықтап, сол сый кәделеріңіздің беру жолдарын иншалла қарастырамыз. Және сонымен қатар мына жерде жаңа жоғарыда айтып өттік, әр уақыт аяқталғаннан кейін біз уақыт белгілейміз дедік, сол уақыт аяқталғаннан кейін уақыттың жауап беру уақыт аяқталады, яғни одан кейінгі біз жауаптарды біз қабылдамаймыз. Иншалла қысқаша біздің ойын шарттары осы, Құдай қаласа. Енді ойынның өзіне көшеміз, Алла бұйыртса иншалла. Мына жерде сіздерге тікелей чат арқылы сіздердің жауаптарыңызды Алла қаласа қарап отырамыз. Тиісінше иншалла кім жылдам әлі нақты жауап береді сұраққа, сол иншалла осы тікелей эфирде біз хабарлауға тырысамыз иншалла. Бисмилля, иншалла, Құдай қаласа онда жеңіл сұрақтарға Алла бұйыртса жол берейік, Алла бұйыртса. Бұл енді бірінші сұрағымыз, жалпы енді бұл жерде көбінесе Құранға қатысты сұрақтарымыз бар. Бірінші сұрағымыз, жалпы әлбетте ақ пен қараны ажыратқан біздерге хидаят жолы болған, біздерді қараңғы қапастан нұрға беттеткен Құран кәрім білесіздер. Сол бір қай түні түсе бастады. Иншалла, бисмилля деп бастайық. Бұл енді біздер үшін
әлбетте қияметке шейін бұл өзгермейтін, қияметке шейін мұсылман үшін мәңгі сақталатын мұғжиза болып саналады. Яғни осы Құран кәрімнің жалпы қай түнде түсе бастады? Иншалла сұрақтың жауабы нақты болу керек. Иншалла сұрақ жауаптарыңызды, уақыт аяқталды. Бұл жерде кейбір жауаптар әлі толық болмай жатыр. Енді бұл жауап әлбетте Құранның ең бірінші аяты осы бүгінгі Қадір түнінде, яғни ненің Рамазан айының соңғы 10 күн ішінде Қадір түні түсе бастады иншалла. Екінші сұраққа иншалла жол берейік, Алла бұйыртса. Құран кәрім білесіздер. Құран кәрім Жибрил періште арқылы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға түсе бастады. Яғни осы түсу уақыты қанша жылға созылды? Білесіздер, меккелік бар, мәдиналық бар. Ал иншалла, бисмилlah, бастадық. Сіздерден жауап күтеміз. Мына жерде белсенділік қажет болып отыр. Кейбір әлі дұрыс жауаптар шықпай жатыр. Уақыт қазір мүмкін, уақыт жағынан сәл бір сәйкес ыңғайсыз да уақыт бар, бірақ дегенмен де оқырмандар тарапынан бисмилlah, уақытымыз бітті, аяқталды. Сонымен жауабы пайғамбарымызға Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға екі кезеңде түскен. Құран бірінші меккелік кезең бар, екіншісі мәдиналық кезең бар. Меккелік кезең, яғни 13 жылға созылса, мәдиналық кезең 10 жылға созылады. Яғни жалпы алған кезде 23 жыл бойы Құран кәрім толық басын аяғына шейін түсіп аяқталды. Енді үшінші сұраққа көшеміз иншалла. Қазір мынау кейбір сұрақтарды иншалла отырыстың ең соңында, осы түсірілім аяқталғаннан кейін нақтылап сіздерге хабарлап иншалла жеткіземіз. Алла бұйыртса, қазір әлі белсенділік төмендеу болып тұр дегенмен. Үшінші сұрақ, құрметті бауырлар, мынау білесіздер, Құран кәрім Фатиха сүресінен басталып, Нас сүресімен аяқталады. Яғни Алла тағала осы Құран кәрімде неше сүре түсірілген, яғни Құран кәрімде неше сүре бар? Соны жауабын айтсаңыздар. Уақыт басталды, 20 секунд. Бұл жерде енді әлбетте Құран кәрімнің, жоғарыда айтып өттік қой, 23 жыл бойы түсті деп. Құран кәрімде сүрелерінің ауқымдығы, аят санына байланысты, бұл жерде әртүрлі аят сандары бар, аят санына байланысты, ауқымдығына байланысты. Кейбір Құран сүрелері бар, 3 аятқа қысқа ғана Құран сүрелері бар. Сол секілді уақыт аяқталды. Ненің дұрыс жауап, құрметті бауырлар, Құранда 114 сүре бар. Яғни Құранның Фатиха сүресінен бастап Нас сүресіне шейін, яғни 114 сүре осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бекіткен, осы атауларына шейін 114 сүре бекітілген. Төртінші сұрақ, құрметті бауырлар. Көрініп отқан жоқ ма? Жоқ. Нелерге байланысты жауаптар шықпай қалып жатыр, бірақ дегенмен де сіздер еш қам жемеңіздер. Сіздердің нақты жауап берген уақыттарыңыз баршасы тіркеулі отыр, Құдай қаласа. Ойынның соңында
әр неге сұраққа жауап берген минут секундына қарай отырып, иншалла сіздерге хабарлайтын боламыз, Алла бұйыртса. Иншалла, әлбетте бұл ертең Құдай қаласа 6 кезінде сіздердің нақты жауаптардың баршасы белгілі болады. Осы не арқылы, осы ненің түсірілімнің, осы викториналық сұрақтың соңында нақты кімдердің жеңгендері жайында біз сіздерге иншалла қосымша баяндайтын боламыз, жеткізетін боламыз. Келесі неге кеттік? 4-ші сұраққа кеттік. Иншалла, Құран кәрімдегі ең алғашқы сөз қандай сөзден басталады? Ең алғашқы сөз, бисмилля, бастадық. Құран кәрімнің ең алғашқы сөзі. Әлбетте, бұл сөздің өзі қарап отырсақ, ислам дінінің қаншалықты, яғни ислам дініне былай сипат береді негізінде. Ислам тек қана құлшылық дін емес екен. Ислам дегеніміз, әлбетте, мына жауаптар келіп жатыр, иншалла. Жауаптарды біз көріп жатыр, иншалла, ненің соңында. Алла разы болсын, иншалла көріп жатырмыз, қаншама жауаптар келіп жатыр. Бұл дұрыс жауабы оқы деген сөзден басталады. Құранның ең алғашқы сөзі. Қарап отырсақ, Құранның ең алғашқы сөзі оқы деп басталатын болса, ең соңғы аяты қорқыңдар, яғни сондай Аллаға қайтатын күннен қорқыңдар деген аяттан басталады екен. Қарап отырсақ, яғни Құранның ең алғашқы аяты білім болса, соңы қорқыныш екен, тақуалық екен. Яғни бұның өзі ислам дінінің қаншалықты ғылым, білім, яғни жалпы ғылым, білімге деген қаншалықты адамды құштарлық итермелейтін көруге болады. 5-ші сұрақ, құрметті бауырлар, 5-ші сұраққа дайындалыңыздар. Бұл жеңіл сұрақтар, баршасы бұл жерде тек жылдамдыққа ғана адам жылдам жауап беріп отыру керек. 5-ші сұрақтың несі? Құран кәрімдегі ең үлкен сүре қандай сүре? Уақыт басталды. Құран кәрімдегі ең үлкен сүре. Жауаптар келіп жатыр, иншалла. Алла разы болсын. Құран кәрімдегі ең үлкен сүре, бұл енді бұл сүре жайында да пайғамбарымыз көптеген хадистерінде келеді. Кімде кімнің егер үйінде дейді осы сүре оқылатын болса, оған жын шайтан яғни жоламайды деген пайғамбарымыздың хадисінде келеді. Әлбетте бұл Бақара сүресі, яғни сиыр сүресі деп аталады. Бұл Құран кәрімдегі ең ұзақ сүре болып саналады. 6-шы сұрақ, құрметті бауырлар, Құран кәрімдегі ең қысқа сүре. Жылдам жауап беріңіздер. Құран кәрімдегі ең қысқа сүре. Яғни бұл сүре пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға сүйінші ретінде, пайғамбарымызға мынау Ибрахим баласы қайтыс болғаннан кейін пайғамбарымыз жұбаныш ретінде түсірілген сүре. Яғни жауаптар келіп жатыр. Алла разы болсын сіздерге. Сұрақтың дұрыс жауабы Кәусар сүресі. Яғни пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға жұбаныш ретінде түсірілген сүре. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, 7-ші сұрақ. Дәреттің 4 парызын атаңыз. Дәреттің 4 парызы бар, соны атаңыз. Басталды уақыт. Дәреттің 4 парызы. Тек қана 4 парыз. Бұл жерде сүннеттерін жазудың қажеті жоқ, тек 4 парызын ғана жазу керек. Яғни кім бірінші 4 парызын жазып шығады, сол иншалла жүлдегер болады. Бұл жерде тек бір жауап емес, 4 жауап керек. Яғни нақты бір арнайы белгілі денелері бар. Жауапты қабылданды иншалла. Яғни дұрыс жауап білесіздер. Бетті жуу, және қолды шынтаққа дейін жуу, және басқа масық тарту, және аяқты жуу. Яғни осы 4 парыз болып саналады. 8-ші сұрақ, құрметті бауырлар. 8-ші сұрақ. Жалпы Қазақстан жеріне ислам діні қай ғасырда келді? Қазақстанға ислам діні қай ғасырда келді? Енді кейбір адамдардың пайымдауынша ислам деген ол бертін пайда болған нәрсе, бертін пайда болған дін, яғни ол бір қазақ атамыз ислам дінін ұстанбаған деген секілді әртүрлі жаңағыда кертартпа жаңағыдай пікірлер тарап жатыр. Негізі қарап отырса, ислам діні алғашқы ғасырдан бастап, исламның алғашқы ғасырдан бастап осы біздің мынау қазақ жеріне, Орта Азия жеріне жете бастаған екен де. Бұл әлбетте 8-ші ғасырларда бізде осы ислам діні біздің Қазақстан жеріне келіп, жалпы 10-ші ғасырдағы мына қараханиттардың негізгі діні ретінде қабылданған, өздеріңіз білесіздер. Келесі сұрақ, жеңіл сұрақтар әлі біткен жоқ. Келесі сұрақ, отқа салған кезде күймеген қандай пайғамбар? Яғни бұл сұрақтың несі басталды. Яғни бұл бір пайғамбарлардың бір мұғжизасы, отқа салған кезде күймеген. Яғни от ол үшін бір жәннаттың бір бақшаларына айналып кеткен. Сондай бір пайғамбар бар. Яғни бұл Алла тағаланың өзінің сүйікті пайғамбарына, сүйікті құлына деген бір
несі қолдауы. Яғни бұл неге сұрақтың жауабы, құрметті бауырлар, бұл пайғамбарлардың атасы Ибрахим алейхиссаламға бұл мұғжизат неткен түскен. Яғни сол Намрут деген патша Ибрахим алейхиссаламды отқа салған кезде Алланың құдіретімен от өзінің күйдіру қасиетінен айырылып, сол ненің Ибрахим үшін сол жәннаттың бір бақшаларына айналғанда, бұл да бір пайғамбарларға деген Алланың бір қолдауы. 10-шы сұрақ, құрметті бауырлар, 10-шы сұрақ, уахиді жеткізуші періштенің атын білесіз бе? Яғни уахиді жеткізуші періште бар, яғни періштелердің саны өте көп. Періштелер бар, мынау ризық несібені жеткізуші періштелер бар, жан алғыш періштелер бар. Сол секілді адамның амал дәптерлерін есептеп отыратын періштелер бар. Соның ішінде уахи жеткізуші періштелер бар. Періште бар. Яғни кейбір оны расул деп атайды. Бұл періштенің аты кім? Бұл періштенің аты, құрметті бауырлар, Жебірейіл періште. Яғни Жебірейіл періште арқылы Алла тағала өзінің пайғамбары Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға уахи түсіріліп отырған. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, мына жерде белсенділік бар, кейбір арабшада жазған, Алла разы болсын. Келесі сұрақ, Құранда неше пайғамбардың аты аталған? Уақыт басталды. Құранда бүкіл әлемге келген пайғамбарлардың аты аталмаған, белгілі пайғамбарлардың аты аталған. Енді олардың қиссасымен келген. Бұның да өзіндік бір хикметтері бар, әлбетте. Енді бұл жерде пайғамбарлардың ішіндегі ең бір сондай бір қысым көрген, қиындық көрген, мынау дінді жеткізу барысында. Әлбетте бұл сұрақтың жауабы, құрметті бауырлар, Құранда 25 пайғамбардың аты аталған. Бірақ бұл дегеніміз 25 пайғамбар деген сөз емес. Алла тағала өзінің Құран кәрімде айтады, яғни біз қандай да бір қауымды ескертусіз қалдырмадық дейді. Яғни әр қауымға Алла тағала өзінің періштелерін, өзінің пайғамбарларын жіберіп отырған. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, сәл белсенді болайық. 12-ші сұрақ. Құранда аят бар да, Құранда аят бар. Ол аяттың мағынасы жалпы сізге қазір оны сұрақ қоям. Адамдар мен жындарды Алла тағала не үшін жаратты? Осыған қатысты Құранда бір аят бар. Яғни сол бір аяттың бірін айтсаңыздар, иншалла. Уақыт басталды. Яғни біздің әлбетте адамның жаратылуындағы ең негізгі мақсат, ол негізгі мақсатта жаратылған Алла тағала. Яғни сол қандай мақсатта бізді Алла тағала жаратқан. Алла разы болсын, мысалы қаншама жауаптар келіп жатыр. Әлбетте бұл қазір жауаптардың баршасына біз үлгермейміз, өйткені иншалла біз ойынның соңында сіздерге жауап береміз. Әлбетте бұл Алла тағаланың адамзат пен жынды жаратудағы бірден бір мақсаты құлшылық үшін жаратқан. Яғни біз шын мәнінде жындар мен адамдарды тек құлшылық қылу үшін жаратты деген Құранда аят бар. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, 13-ші сұрақ. Бұл жеңіл сұрақтарда отырмыз әлі. 10-ші сұрақтың несі? Сұрағы мындай: бісмілләсіз басталған сүре қандай сүре? Уақыт басталды. Яғни Құранда бір сүре бар, бісмілләсіз басталған. Бұл сүрені, яғни кейбір нелер соғыс сүресі деп атайды. Бұл сүре бісмілләсіз басталған. Яғни кейбір бір сүре бар, бірақ екі бірдей бісмілләсі бар. Яғни Нәмл сүресінде білесіздер, екі бісміллә бар. Бісмілләні сүренің басында болса, сол секілді сүренің ішінде де бісміллә сөзі келген. Уақыт аяқталды, құрметті бауырлар. Бұл тәубе сүресі. Құрандағы ең бір үлкен сүрелердің бірі тәубе сүресі, бісмілләсіз басталған. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, 14-ші сұрақ. 14-ші сұрағымыздың мәтіні мындай: жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ең бірінші мүфтиі кім болып сайланған? Білесіз, сұрақ уақыт кетті. Яғни Қазақстан мұсылман діни басқармасы ең алғаш мына Орта Азиядан бөлініп, жаңағыдай осы дербес муфтият құрған кезде сол муфтиятты құрушы, муфтияттың жаңағыдай жеке Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы болып қалыптасуына үлес қосқан муфтиіміз бар. Ол кісінің аты Рәтбек Қажы Нысанбайұлы, Қазақстан мұсылман діни басқармасының ең алғашқы мүфти болып саналады. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, 15-ші сұрақ. 15 сұрақтың мәтіні мындай: Құранда бір сүре әйелдің атымен аталған. Ол қандай әйел және қандай сүре? Уақыт кетті. Яғни Құранда қарап отырсаңыздар, Құранда әйелдер деген сүре бар, Ниса сүресі бар, бірақ еркектер деген сүре жоқ. Сол секілді Құранда бір
сүренің толық атауы әйелдің атымен аталған. Бұл да қарап отырса, ислам дініндегі әйелге деген құрмет, әйелге деген бір ерекше бір орынның екенін көруге болады. Яғни бұл әлбетте әкесіз туылған Иса алейхиссаламның анасы Мариям анамыз, яғни Мариям деген сүре бар Құранда. Дұрыс жауабы Мариям сүресі. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, жылдам кету керек. 16-шы сұрақ. Қазақтың алғашқы ханы кім? Қазақтың алғашқы ханы кім? Енді бұл діни сұрақ болмаса да, бұл тарихи сұрақ. Әлбетте біз білуіміз керек. Қазақтың ең алғашқы ханы. Кей кезде мынау қателесіп жатады, жаңағы кейбір адамдар осы ең алғашқы ханы кім екенін жалпы білесіздер. Қазақтың ең алғашқы ханы болған. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, 17-ші сұрақ. 17 сұрақтың мәтіні мындай. Әр намазда оқылатын Құранның сүресін білесіз бе? Яғни әр намазда оқимыз. Уақыт басталды. Яғни біз ол сүрені егер біз әр ракағатта біз бұл сүрені қайталап отырамыз да. Құранда, енді мысалы күніне біз 5 намаз оқитын болсақ, әр намаз неше ракағат болса, сол ракағатта біз бұл сүрені әрдайым қайталаймыз. Басқа сүрелерді былай қайталамаймыз. Яғни адамның өміріндегі ең бір жиі оқылатын сүресі. Ол қандай сүре? Ол Фатиха сүресі, құрметті бауырлар. Келесі сұрақ, 18-ші сұрақ. Сәл бұл жерде қатты мән беріңіздер. Намаздың сыртқы парыздарын атаңыз. Сыртқы парыздары бар, 6 парызы бар. Сол сыртқы парыздарын атаңыз. Уақыт кетті. Яғни намазға кірмес бұрын. Яғни бұл жерде намазға кіріп кеткеннен кейін емес, намазға кірмей тұрған кезде қандай парыздары бар? Яғни намаздың ішіндегі емес, намаздың сыртқы парыздары. Яғни намаз орындағанға дейін, яғни мұсылман орындау керек. Мұсылманда жалпы бұрын істеу керек істері, амалдар. Ол қандай амалдар, құрметті бауырлар? Уақыт аяқталды. Дұрыс жауабы жалпы адамның дәретті болуы. Ол бірінші болса, екінші нәжістен тазалығы, одан кейін әурет жерінің жабық болуы, құбылаға бет бұруы, уақыттың кіруі және ниет. Осы 6 сыртқы парыздар бар. Осы 6 парыз орындалған кезде ғана намаз орындалады. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, жеңіл сұрақтар міне тамамдалып келе жатыр. Алла бұйыртса, 19-ші сұрақ. Інжіл қай пайғамбарға түскен? Інжіл дейді, енді сұрақ уақыт басталды. Яғни орысша Библия дейді. Яғни қай пайғамбарға түскен? Білесіздер, Құран кәрім ол Мұхаммед пайғамбарға саллаллаху алейхи вассаламға түскен. Тәурат Мұсаға түскен. Забур Дауд пайғамбарға түскен. Ал Інжіл қай пайғамбарға түскен? Жауапты күтеміз, құрметті бауырлар. Жазылып жатыр, машалла, Алла разы болсын. Сонымен дұрыс жауабы бұл Інжіл Иса пайғамбарға түскен. Мариямның ұлы Исаға түскен. Ең соңғы сұрақ, құрметті бауырлар, сонымен жеңіл сұрақтарды тамамдаймыз, Алла бұйыртса. Абай Құнанбайдың шын аты кім? Басталды. Бұл бәрі жеңіл сұрақтар. Енді әлбетте бұны сіздер ешқандай күмәнсіз білесіздер деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде тек қана кім бірінші жауап береді, соған байланысты. Бұл жаңа атап өттік, бір пайғамбардың атымен аталған Абайдың шын аты. Әкесі Құнанбай. Дұрыс жауабы, құрметті бауырлар, Абайдың азан шақырып қойған аты Ибрахим. Сонымен, құрметті бауырлар, жеңіл сұрақтар тамамдалды. Иншалла, жеңіл сұрақтарға мынау дін мен дәстүр деген кітабымыз иншалла сіздерге ұсынылады. Иншалла, Алла жазса, қазір мынау ойынның соңында сіздерді осы кімдер жүлдегерлер екенін анықтаймыз, Құдай қаласа. Енді келесі деңгей орташа сұрақтарға көшеміз, Алла бұйыртса. Бұл енді сәл қиындау сұрақтар, бұл да негізі жеңіл сұрақтар, бірақ дегенмен де бұл сұрақтың жауабына да тиісті сәйкес иман негіздері атты кітап береміз сіздерге. Иншалла, бұл өте керемет кітап, сый ретінде де берсеңіздер өте таптырмайтын кітап. Сонымен сұрақтарға өтеміз. Бірінші сұрақ, бұл енді 10 сұрақ, Құдай бұйыртса. Бұған 25 сіздерге секунд арнаймыз. 25 секунд ішінде сіздер жауап берулеріңіз керек. Бірінші сұрақ кетті. 5 уақыт намаз қай түні парыз болды? Басталды, құрметті бауырлар. Яғни сол бір түн бар, ол Қадір түні емес. Яғни бір түні Алла тағала 5 уақыт намазды парыз еткен. Бұл енді тікелей парыз еткен бір құлшылықтардың бірі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның бір сапары деп айтады. Яғни тіпті қарап отырсаңыздар, ең бір ұзақ сапарлардың бірі деп айтады. Мысалы, әлемдегі мысалы қарап адамзаттың былайша айтқан кезде ең ұзақ сапары. Яғни бұл Исра түнінде парыз болды. 5 уақыт намаз. Келесі екінші сұрақ, құрметті бауырлар. Екінші сұрақ. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам Мәдина қаласына
ислам дінін жаю жеткізу мақсатында жіберген жас сахаба кім? Басталды. Яғни пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам Мәдина қаласына хижра жасамас бұрын осы сахабаны жіберген екен. Сахаба өте жас сахаба болған, яғни ұстаздардың ұстазы болып аталады. Бұл жас сахаба. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хижра жасағанға дейін сол Мәдина халқын, Мәдина мұсылмандарын жаңа ислам дінін үйретіп, ненің сол пайғамбарымызды қабылдауға, жалпы ислам дінін мемлекет ретінде орнауына дайындық жасағанда, сол дайындық жасауға үлес қосқан сахаба. Бұл сахабаның атауы Мұсхаб ибн Умайр деген сахаба, иншалла, үлкен сахабалардың бірі. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, үшінші сұрақ. Зекетте қой мен ешкінің нисап мөлшері қандай? Яғни белгілі бір нисап мөлшеріне жеткен кезде, жалпы 5 парыздың бірі зекет адамға парыз болынады. Бұл бір зекет дегеніміз ол бір әр бір адамға міндетті емес, бұл тек қана сондай бір нисап мөлшеріне, жаңа шамасы келген бай адамдарға ғана міндеттелген парыздың бірі. Ол бір жай бір жеңіл қарайтын парыз емес. Бұл жалпы намаз қарап отырса, Құран кәрімдегі мысалы намаз аяттар келген кезде, намаз аяттарынан кейін осы зекет аяттарда қатар келіп отқан. Бұл нисап мөлшері, қой мен ешкінің нисап мөлшері 40 бастан асатын болса, яғни нисап мөлшері болады. Яғни 40 бастан асатын болса, әр 40 бастан кейін, яғни бір қой немесе бір ешкі, яғни беру зекеттің парызы. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, төртінші сұрақ. Меккелік сүрелеріне тән 3 ерекшелік атаңыз. Яғни Мекке сүрелеріне тән өзіндік 3 ерекшелік бар, соны атауларыңыз керек. Яғни мәдиналық сүрелер бар, меккелік сүрелер бар. Яғни меккелік сүрелерге қатысты, соған қатысты бір ерекшеліктер бар. Сол ерекшеліктерді иншалла атасаңыздар, яғни бұл қарап отырсаңыздар, бұның өзі Құранның Аллах тарапынан түсіргеннің бір дәлелі да, қарап отырсаңыз. Мәдинаға көшкеннен кейін, яғни мүминдерге, яғни жалпы бұл не Құран мүминдерге бағытталғаннан кейін, бұл сүренің өзінің ерекшеліктері бар. Яғни 3 ерекшеліктер әлбетте меккелік сүрелер өте қысқа келеді. Меккелік сүрелер, сонымен қатар меккелік сүрелердің көбі я юханнас деп басталады, адамдар деп басталады. Сол секілді меккелік сүрелердің көп нелері, мысалы мазмұны жағынан, мынау таухид, сол секілді мынау иман негіздері көп қамтылады. Енді осы негізгі 3 ерекшелігі. Келесі 5-ші сұрақ, құрметті бауырлар. 5-ші сұрақтың мәтіні былай: мәдиналық сүрелерге тән 3 ерекшелікті атаңыз. Яғни жаңа сұрақта біз меккелік сүрелер болса, меккелік сүрелер болса, енді мәдиналық сүрелерге қатысты 3 ерекшелік. Әлбетте енді бұл меккелікті білгеннен кейін мәдиналық ол жеңілдеу болуы мүмкін. Яғни бұған да қатысты өзіндік ерекшеліктер бар Мәдина сүрелеріне. Яғни Мәдина кезеңінде түскен. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хижра жасағаннан кейін түскен аяттар, яғни өзіндік бір ерекшеліктер бар. Жаңа меккелікте айттық, қысқа аяттар деп. Бұл сұрақтың жауабы, құрметті бауырлар, мәдиналық сүрелер көбінесе ұзақ сүрелер болып келеді. Мәдиналық сүрелер көбінесе мүминдер деп басталады, мүминдер деп басталады. Сол секілді мәдиналық сүрелерді мынау адаммен қарым-қатынас, жалпы семьялық мәселелер көп қамтылады. Таухид мәселелері көп қамтылмайды. Көбінесе осы семьялық, жанұялық қарым-қатынас мәселелері көп қамтылады. Келесі 6-шы сұрақ, құрметті бауырлар. Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға ең алғаш иман келтірген адам кім? Яғни бұл пайғамбарымыздың сираға байланысты сұрақ. Яғни пайғамбарымыздың өмірбаянына байланысты сұрақ. Яғни адамдардың ішінде, адамзаттың ішіндегі ең алғаш иман келтірген адам кім? Яғни пайғамбарымыздың пайғамбарлығына. Яғни бұл көп адамдар иман келтіріп жатқан кезде, бұл адам еш күмәнсіз иман келтірген да. Яғни сұрақтың жауабы, құрметті бауырлар, көп риуаяттар бойынша ең алғаш иман келтірген адам ол Хадиша анамыз болып саналады. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның жары Хадиша анамыз. Ер адамдардан Абу Бәкір десе, сәбилерден Али деп айтылады. Бірақ жалпы алған кезде адамзаттың ішінде ең алғаш иман келтірген Хадиша анамыз деп келеді көп риуаятта. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар. Сұрақтың мәтіні: Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының құрылғанына биыл неше жыл толды? Сұрақ өте жалпы жеңіл сұрақ негізі. Жаңа басында айтып өттік, жалпы Қазақстан мұсылман діни басқармасының ең алғашқы мүфтиі Рәтбек қажы Нысанбайұлы дедік. Ал енді мынау ең алғаш
қашан жаңа бөлініп шықты, жалпы дербес муфтият болып неше жыл болды? Биыл жаңа үлкен бір тарихи бір оқиға, тарихи бір дата болып отыр. Яғни бұл сұрақтың жауабын кәне сұрақтар келіп жатыр, машалла, Алла разы болсын. Жалпы мынау Қазақстан мұсылман діни басқармасы дербес муфтият болып 1990 жылы бөлініп шыққан, яғни биыл 30 жыл толып отыр жалпы Қазақстан мұсылман діни басқармасының құрылғанына. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, 8-ші сұрақ, бұл орташа сұрақтар. Жалпы дене әрі мал мүлік арқылы орындалатын ғибадаттың түрі. Дене әрі мал мүлік арқылы орындалатын құлшылықтың түрі. Яғни кейбір құлшылықтар бар, тек қана денемен ғана орындалатын құлшылықтар бар. Кейбір құлшылық бар, тек қана дүниемен ғана орындалатын құлшылықтар бар. Яғни бұл дүниемен де, денемен де орындалатын құлшылықтың түрі. Бұл қандай құлшылық? Яғни бұл 5 парыздың бірі болып саналады, құрметті бауырлар. Әлбетте, мынау жауаптар келіп жатыр. Алла разы болсын. Бұл сұрақтың жауабы, 8-ші сұрақтың жауабы ол қажылық. Яғни қажылыққа адам дүниесін де жұмсайды, сонымен қатар адам денесімен де жаңағыдай құлшылық қылады. 9-ші сұрақ, құрметті бауырлар, жер көлемі жағынан ең үлкен мұсылман мемлекеті қандай? Жер көлемі жағынан. Қатты жақсырақ ойланыңыздар. Жалпы мынау халық саны жағынан егер біле білсеңіздер, әлемдегі ең үлкен мұсылман мемлекеті халық саны жағынан Индонезия деп айтылады. Ал енді жер көлемі жағынан әлемдегі ең үлкен мұсылман мемлекеті. Яғни мұсылман мемлекеті дегеніміз нақты бір негізгі діні ислам ретінде емес, жалпы халқының басым бөлігі мұсылмандар қамтитын мемлекет. Сұрақтың жауабы әлбетте өзіміздің туған еліміз Қазақстан. Ол біз енді діни мемлекет болмасақ та, бірақ халықтың басым бөлігі 70%-дан жоғары, яғни мұсылман болғандықтан біз өзімізді мұсылман мемлекет деп санаймыз. Сол үшін жер көлемі жағынан ең үлкен мемлекет ол Қазақстан. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, ең соңғы сұрақ. Әр аяты ра әріпімен аяқталатын сүрені атаңыз. Әрбір аяты ра әріпімен аяқталады. Қараңыз. Мына жерде кейбір сүре бар, дәлмен аяқталатын сүре бар, мысалы. Ықылас сүресі, иә? Құл хуаллаху ахад, Аллаху самад, ләм ялид ва ләм юлад, ва ләм якул лаху куфуан ахад. Ал бұл сүрені қарап отырсаңыздар, тек ра әріпімен аяқталады. Ра әріпімен аяқталады. Сонымен дұрыс жауап. Дұрыс жауап, құрметті бауырлар, бұл Кәусар сүресі, яғни ра әріпімен аяқталады. Енді, құрметті бауырлар, біз орташа сұрақтарды тамамдадық. Енді келесі кезек қиын сұрақтарға уақыт білеміз. Бұл қиын сұрақтардың уақыты 30 секунд уақытты біз сіздерге 30 секунд ішінде жауап берулеріңіз керек, иншалла. Мына жерде біраз жауаптар келіп жатыр. Алла разы болсын, иншалла. Осы ойынның соңында сіздермен отырып, осы кім бірінші жауап берді, бәрін саралап, сіздерге иншалла Құдай қаласа жауабын береміз, Алла бұйыртса. Қиын сұрақтарға көшеміз, иншалла. Бірінші сұрақ. Хижреттің 6-шы жылы ислам тарихында үлкен оқиға болды. Үлкен оқиға болды. Ол мұсылмандар мен мүшриктердің арасында 10 жылға жасалған келісім. Ол қандай келісім, құрметті бауырлар? Қарап отырсақ, мынау хижреттің 6-шы жылы үлкен бір оқиға болады мұсылмандар мен мүшриктердің арасында. Сол кезде бұл келісім бірақ 3 жыл ғана сақталады, бірақ 3 жылдың ішінде мұсылмандардың саны сол уақытқа дейінгі мұсылмандардың санынан әлдеқайда көп болады. Тіпті мынау Омардың өзі бұған басында келгісі келмей пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға өзінің бір ренішінде білдірген кездері болған, бірақ дегенмен де кейін бұған қатты ұялдым дейді, Омардың сөзі бар да. Жауабы, құрметті бауырлар, бұл Худайбия келісімі, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен мұсылмандармен сол кездегі мүшриктердің арасында жалпы 10 жыл бейбіт өмір сүруге келісім құрған. Бірақ бұл келісімді бірінші болып мүшриктердің өздері бұзғанда 3 жылдан кейін. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар, екінші сұрақ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинаға көшкен кезде, яғни Меккеден Мадинаға көшкен кезде, Алиді не үшін Меккеде қалдырды? Жауап, уақыт кетті. Яғни Алиді белгілі бір мақсатта өзінің орнына қалдырып кеткен. Яғни бұның қарап отырсаңыздар, бұның өзі пайғамбарымыздың пайғамбарлығын бір дәлелдейтін бір сипаты да, пайғамбарымыздың керемет сипаты. Яғни ол мүшрик болса да, олар жаңағыдай оған дұшпандық қылса да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы бір қасиетін тіпті өзінің жауларына шейін сақтап өткен.
ол қандай, не үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Алиді радиаллаху анхты өзінің орнына қалдырып кетті. Енді әлбетте себептер өте көп, бірақ негізгі себептің бірі сол уақытта пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассаламға бір өте адамдар қатты сенгендіктен пайғамбарымызға көптеген заттарын аманат ретінде қалдырады екен. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мәдинаға көшкен кезде Алидің қалдыруының бірден бір себебі сол қалдырылған аманаттарды иелеріне қайтару үшін Алиді қалдырған екен. Дұрыс жауабы осы. Келесі сұрақ, құрметті бауырлар. Келесі сұрақ. Мына жерде білесіздер, бір Омардың бір оқиғасы болған. Қандай оқиғасы? Омар бір күні отырған кезде бір сахаба, бір мұсылман кіріп келеді Омарға. Кіріп келген кезде Омар не істейді? Омар алады да бір майшамды өшіреді да екінші бір майшамды жағады. Сол кезде анау кірген кісі күліп айтады: "Сіз не үшін бұны істедіңіз?" дейді. Сол кезде Омардың жауабы не болды, құрметті бауырлар? Уақыт кетті. Яғни Омар керемет жауап бергенде сол кезде. Бұған қарап отырсақ, бұл жалпы әлем мұсылмандарын ғана емес, жалпы әлемді таңғалдырған жауапта негізінде. Сол кездегі қарап отырсаңыз, жалпы жауабынан ақ сол мұсылманның қандай болу керек екенін көруге болады. Не үшін алғашқы мұсылмандар сондай күшті болды? Не үшін алғашқы исламның алғашқы алтын ғасырында осы алтын ғасырға жетті? Осындай себептерден мұсылмандар жеткенде не қалай жауап берді? Кімнің? Омардың жауабы қысқа болған. Омардың жауабы былай болғанда: "Сен бұл майшам деген, мені өшірген майшамым, ол мемлекеттің майшамы дегенде, ал мына екінші майшам ол жеке істеріме арналған майшам деген екен. Сен кірген кезде сен жеке ісіңмен кірдің. Сол үшін мен өзімнің жеке бір майшамымды жақтым" деген екен. Қараңыздар, тіпті мемлекеттің затына деген қаншалықты ұқыптылығын көруге болады. Дұрыс жауап болса. Келесі төртінші сұрақ, құрметті бауырлар. Мынау Құран, әлбетте біздер мұсылмандар ешқандай күмәнсіз Құранның ақиқат кітап екеніне біз иман келтіреміз, әлбетте. Енді Құранның ішінде Құранда көптеген аяттар бар. Жалпы сіздерге мындай бір сұрақ. Жалпы Құранның ақиқаттылығын, Құранның ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сөзі емес, ол Алланың сөзі екенін жайында қисынмен, логикамен сіздер 3 дәлел бере аласыздар ма? 3 қысқа дәлел берсеңіздер. Жауап кетті, уақыт кетті. Яғни бұл жерде әлбетте сіздерден дәлел сұраған мақсат бұл жерде бұл бір неге Құранға бір күмәндану мақсатында емес. Бұл жерде жалпы біздер әрбір мұсылман адам өзіміздің дінімізді қорғауға біз қауқарлы болуымыз керек. Қандай да бір сұрақ қойған кезде сол адамның деңгейіне сай жауап бере алуымыз керек. Яғни әлбетте Құранның дәлелдері өте көп, бірақ соның ішінде қысқаша үшеуіне тоқталсаңыз жеткілікті. Уақыт аяқталып келе жатыр. Мына жерде сұрақтар жазылып жатыр. Әлбетте Құранның дәлелдері өте көп. Біріншіден, Құран секілді кітаптың осы уақытқа шейін жазылмауы. Яғни қанша 14 ғасыр бойы Құран секілді ешбір кітап жазылмаған. Бірінші дәлел болса, одан кейінгі мысалы Құранның қарап отырсаңыздар, өзіндік бір тәсілі бар да, ешбір кітапқа ұқсамаған. Яғни тіпті қарап отырсақ, мынау Құранның ұйқасы да бір қазіргі кітаптардың тәсіліне ұқсамайды. Және сонымен қатар Құранда ғылыми жаңалықтар. Құранда келеді, біз адамдарға өзіміздің ақиқатымызды көрсету үшін Құранның бір кереметтерін сіздерге паш етеміз деген Құранда осы мағынада аят бар. Яғни қарап отырсақ, Құранның мұғжиза аяттары осы қазіргі заманға сай ашылып жатқан кейбір ғылыми жаңалықтар Құранда келген. Сол секілді Құранда, мысалы 600 беттік Құранда бірде-бір аятта Құранға қайшы, жалпы Құранның аятта, жалпы қазіргі ғылымға, білімге қайшы ешбір аятты көрмейсіз. Яғни 600 беттік Құранда. Сол секілді мынау Құранның ол пайғамбардың сөз емес екенін бірден бір дәлелі, Құран мен хадисті салыстырған кезде екеуінің стиль жағынан, жазу тәсілі жағынан мүлдем айырмашылығы өте жер мен көктей. Яғни арабша аз білетін адам емін еркін айыра алады. Әлбетте басқа да дәлелдер бар, дегенмен де негізгі дәлелдері осы. Келесі соңғы сұрақ, құрметті бауырлар. Соңғы сұрақ. 5-ші сұрақ. 5-ші сұрақтың былай. Бақара сүресінен кейін, қараңыздар, өте мұқият болыңыздар. Бақара сүресінен кейін көлемі жағынан емес, аят саны жағынан екінші сүре қандай сүре? Уақыт кетті, яғни аят саны жағынан Құран кәрімдегі екінші сүре.
мына жауаптар кетіп жатыр. Әлбетте бұл жерде көп жауаптар дұрыс емес. Яғни аят саны жағынан, аяттың жаңағыдай ауқымдылығы жағынан емес, аят саны жағынан Құрандағы екінші сүре, Бақара сүресінен кейін. Уақыт аяқталып келе жатыр. Иншалла уақытымызда осымен иншалла аяқтаймыз. Құдай қаласа. Дұрыс жауабы көп адамдар жазып жатыр. Бұл жерде Әл-Имран деп. Әл-Имран білесіздер, иә? Әл-Имран 200 аяттан тұрады. Сол секілді Ниса сүресі бар, Араф сүресі бар. Мысалы 206 аяттан тұратын. Бірақ саны жағынан Бақара сүресінен кейін екінші сүре ол Шуара сүресі. 227 аяттан тұрады. Құрметті бауырлар, иншалла сіздерге енді әлбетте бұл онлайн режимде сұрақтар қойып, сіздермен сайыс өткізу, ол сәл өзіндік бір кейбір кедергілер бар. Дегенмен де иншалла осы сайысымызды өткіздік. Алла сіздерге разы болсын. Қатысқандарыңызға өте керемет, тартысты өтті. Бұл жерде жауаптар өте көп. Иншалла жауаптарыңызды баршасын біз тексеріп, тиісті әр неге жеңімпаздарға иншалла хабарласып, сіздерге осы нелеріңізді табыс етеміз, Алла бұйыртса. Алла сіздерге разы болсын. Иншалла қатысқандарыңызға келесі Рамазан айына шейін иншалла аман есен баршамызға жетуге нәсіп етсін. Діни ілімімізді арттырайық, құрметті бауырлар. Пайғамбарымыз хадисінде келеді ғой, егер мүминнің бір күні екінші күнге ұқсайтын болса, ол құрдымда дейді. Сол үшін діни білімімізді, жалпы білімімізді арттырайық, құрметті бауырлар. Сол кезде иншалла біздер пайғамбарымыздың шынайы мүминнің сипатына лайықты мүминдердің қатарынан боламыз. Алла сіздерге разы болсын. Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan. Oraza kabul olsun.